Кешір қадырлы көрермен ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Ләйла Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Тамызда мобильді байланыс бағасы қымбаттайды. Халық сапаның нашарлығына наразы. Қаланың сыртына шығып ұстамайды интернет. Ол не деген масқара? Ұялы байланыс операторларының қызмет құнын өсіруіне не себеп? Батыс қазақстандық шаруалар кейіктен келген шығынға өтемақы төлеуді талап етуде. Ақбөкендер 1 миллион гектар егістікпен жайылым жерді отап тастаған. Кейіктен келген шығында 40% деп бағалап отырмын. Өтемақы беріле ме? Ақтөбеде ондаған үйге қауіп төніп тұр. Қарғалы өзені жағалауынан асып бірнеше қора жайды шайып кетті. Бір көктемде мынау кетеді ғой. Болды ол анық. Астана 5 жылда жасыл қалаға айналады. Биыл бас қалада 1 миллионға жуық ағаш отырғызылып, жаңа аллея мен саябақтар салынады. Ал енді рет-ретімен президент мәжіліс төрағасы Ерлан Қошановты қабылдады. Ол 8-ші шақырылымның 1-ші сессиясы аясындағы жұмыстар туралы есеп берді. Мәжіліс қарауында болған 82 заң жобасының 20-сына депутаттар бастамашылық жасады. Төраға конституциялық реформа қорытындысы бойынша палатаның жұмыс форматына енгізілген өзгерістер жөнінде де айтты. Қазір депутаттар өңірлерде халықпен кездесулер өткізіп жатыр. Сапар барысында мәжілістің келесі сессиясында қаралатын су, бюджет, салық және қала құрылысы кодексі жобалары бойынша ұсыныстар жинақталады. Сондай-ақ мемлекет басшысы Мысыр президентіне құттықтау жеделхатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев, Абдель Фаттах ас-Сисиді және Мысыр Араб Республикасының барша халқын ұлттық мейрамы революция күнімен құттықтады. Екі ел арасындағы дәстүрлі достық қатынастар мен берік ынтымақтастық одан әрі нығая беретініне сенім білдірді. Батыс Қазақстан облысында шаруалар кейіктен келген шығынға өтемақы төлеуді талап етіп отыр. Айтуларынша 1 миллион гектар егістікпен жайылым жерді түз жануары отап таптап тастаған. Әріптесім Ардақ Мұратқызы Шалғайдағы шаруалармен тілдесіп келді. Шаруалар кейіктен қорған үшін нандай электронды бақташы орнатқан. Бұған қоса егістіктің айналасын нандай тікенек сыммен де қоршап тастаған. Бірақ кейік бұны бұйым көрмейді екен. Үйірімен келіп, мінеге бұлай етіп, нөпірмен бұзып өтеді. Бұған қоса қосымша осындай орғазып тастаған. Бейбіт Даумов 200 гектар жерге арпа еккен, алайда шығын шаш етектен. Айтуынша қуаңшылыққа кейік қосылып, молынан өнім алмай отыр. Жоқ дегенде бір 15 центнер алуым керек, қазір енді 7-8 центнер алып отырмын қазір. Кейіктен келген шығында 40% деп бағалап отырмын. Миллион жарымдай ақша кетті осы электропостоққа. Сосын биыл енді қосымша жаңа тікен сым алдым. 6 километр тікен сым алдым, 400 мыңға шықты. Күннің де несі бар ма, жаңа жаңбыр жаумауына байланысты кішкене. Дегенмен тапауы көп енді бізде енді кейіктің. Кейік мәселесін министрлік пен мәжіліске тікелей жеткізіп жүрген шаруа Бауыржан Сабановтың егісі биыл тып-типыл. Биіктігі кісі бойындай болып өсетін судан шөбі 15 сантиметрден аспай алған. Шығында 18 миллион теңгеге бағалап отыр. Биыл енді 350 гектар ектік. Содан енді 250 гектардай кейік деген тапап кетті. Мына жақта жағалап жүр қазір полінің ішінде. Қоршап үлгере алмай жатырмыз бәрінде. Енді біздер үкіметтен көмек сұрап отырмыз. Компенсация ретінде комиссия келіп қарап бәрін көріп кетті. Кейік егістен бөлек 1 миллион гектар жайылым жерді отап таптап кеткен. Ол аумақта 500 мыңнан аса ірі қара бар. Шаруалар сиыр басына 20 мың теңгеден төлеп 10 миллиард теңге субсидия берілсін деп талап қойып отыр. Қазір қолдарында кейік санын реттеу туралы қаулының жобасы жүр. Оған сәйкес 15 қыркүйектен бастап кейікті атып алуға немесе аулауға рұқсат берілуі мүмкін. Қазір елде бөкеннің саны 2 миллион 600 мыңға жуықтаған. Соңғы рет кейікті осы регулировкасы 1998 жылы болған. Екі әдісі бар, ол тормен торлау, королеу метод дейді. Екінші әдіс түнде ату. Кейіктің дарағы атылғаннан кейін бұл ет өндіруші комбинаттарға барады. Бұл жерде енді кейіктің еті социал еті деп жіберейік деп сондай несін шешімге келіп жатыр. Ал ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілі кейікке өтемақы қарастырылмағанын айтады. Жануарды атуға рұқсат берілген жағдайда оның етін, терісі мен мүйізін өңдеуге бола ма жоқ па, ол жағы беймәлім. Мәселе ашық күйінде қалып отыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.
Ал құрғақшылықтың қыспағында қалған жамбылдық диқандар төтенше жағдай жариялауды сұрайды. Өткен облыстағы 10 ауданның 6-ауында тіршілік нәрі тапшы. Әсіресе Қордай, Меркі, Талас, Байзақ пен Жамбыл аудандарында жағдай мәз емес. Ал еліміз бойынша қант қызылшасын ең көп өсіретін Меркіде 1000 гектар алқап қурап қалған. Меркідегі шаруалар орталық стадионға жиналды. Дихандар доп тебу үшін емес, доп құсап, домалап, бармаған жеріміз жоқ деп ашулы. Жиналған елдің қарасы бір қарағанда жәрменкеге қатысып жатқандай әсер қалдырады. Бірақ олар мұнда өндірген өнімді емес, судың жоқтығынан сәбіздей солған қызылшаларын ала келген. Құрғақшылықтан құтылудың жолын ойластырған дихандар қылша түбірін үшірет егіп көрген, бірақ бұл амалдарынан да сусыз түк шықпаған көктем көлсік жаздағы шегіртке мен кешіккен субсидияның кесірі тиет. Алқап басындағы ағайын табысқа шығамыз деп тақырға отырдық деп күйінет. Енді тығырықтан шығу үшін төтенше жағдай жариялауды сұрайды. Бізге қазір режим ЧС объявлять етсе, кішкене режим ЧС, приобретение режим ЧС, это нам позволит пролонгировать кредиты наши. Мысалға бізге ектігіне не ектік оны шы. Бәленбай тиін жұмсадық оған. Сол қаражатқа бізге көмек сұраймыз. Субсидия береме, қалай өкімет жағына. Аудан әкімі Қырғызстанда мұздықтардың ермей жатқанын айтты. Ағын суға қатысты барлық аудандар бір кемедеміз деп түйді. Ал күні кеше министрліктен комиссия келген. Енді елордаға қайтқан зерделеушілер шығын көлемін ауқымды деп тапса ғана төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Шарт бойынша оларыңыз 1,5 куб суды беру керек. Бүгінгі күні бір тамшы су жақтан жоқ. Жұт жылы болады дегендей, құрғақшылық жылы болады, тапшылық жылы болады дегендей. Сондай жылдың бірі деп айтсақ болады, үкімет тарапынан қабылданатын болады. Енді бұл төтенше жағдай жариялау арқылы. Аудан бойынша егілген қант қызылшасының жалпы көлемі 3000 гектар. Оның жартысына ғана су берілген, қалғаны қазсушар мекемесімен шартқа отырмай, өз бетінше егіп тастаған деді аудан әкімі. Шығынға батамыз деп шырылдаған дихандар енді үкіметтің шешіміне үміт артып отыр. Данияр Әлімқұл, Ғани Айдарқұл, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы. Елде несие алушылар қатары тағы көбейді. Бұл жайында Ая Мұтәлі экономика жаңалықтарында айтып бермек. Ая, банктен қарыз алғандар қаншалықты көп? Ләйлә, соңғы бір айдың өзінде 2,5 миллион қазақстандыққа банк несие беріпті. Толығырақ экономика жаңалықтарында. Бүгіннен бастап үлкен Алматы айналма жолы ақылы болады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі республикалық маңызы бар жолдың тарифін бекітті. Бұйрыққа сәйкес жеңіл автокөлік үшін 241 теңге, автобус жүргізушілері жолаушы санына қарай 276 теңгеден 552 теңгеге дейін ақы төлейді. Ал жүк көліктеріне жүктің салмағына қарай 690 теңгеден 759 теңгеге дейінгі төлем қарастырылған. Сонымен бірге айлық абонемент құны жеңіл көлік үшін бір айға 1725 теңге болса, бір жылға 17250 теңге. Ал автобустар мен жүк көлік иелеріне бір айлық тариф 2000-9000 теңгеге дейін. Бір жылға 20000-90000 теңге арасында есептелген. Үлкен Алматы айналма жолының құрылысы 3 жылға созылып, өткен аптада ғана пайдалануға берілген еді. Елімізде несие алушылар да олардың қарыз көлемі де күрт артты. Соңғы бір айдың өзінде 2,5 миллион қазақстандық банктен кредит алған. Бұл рекордтық көрсеткіш. Ал оларға берілген несие көлемі 1 триллион 200 миллиард теңгеден асады. Кепілсіз тұтынушылық кредит алушыларда көбейді, олардың жалпы берешегі 800 миллиард теңгеге жеткен. Сондай-ақ қазақстандықтар 130 миллиард теңгеге автонесие рәсімдеген. Дата Хаб сараптамалық орталығының зерттеуіне сенсек, мұндай көрсеткіш бұрын соңды болмаған. Ал ипотекалық қарыз мөлшері соңғы айда керісінше азайып 15 миллион 400 мың теңгені құрады. Ресейліктер Қазақстанға ақша аударуын күрт азайтты. Көрші ел биыл еліміздің банк шоттарына 55 миллиард теңге жіберген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24%-ға аз. Соған қарамастан Ресей Қазақстанға қаражат аударатын елдер арасында көш бастап тұр. Одан кейін өзбекстандықтар елімізге 14,7 миллиард теңге аударған. Оңтүстік Корея мен ақыштан 13,9 миллиард теңге жіберілген. Ал Қазақстаннан шетелге жалпы соммасы 349 миллиард теңге жөнелтілді. Ақша аударымының көбі Түркия, Ресей, Өзбекстан елдерінде жасалған.
Астанада атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатары азайып келеді. Аз қамтылған көп балалы отбасыларға берілетін жәрдемақыны жыл басынан бері 2800 адам алған. Ал 4 жыл бұрын мұндай төлем 9000-нан астам отбасыға беріліп келді. Бұл туралы Астана қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының орынбасары Айгүл Таласова айтты. Оның сөзінше жәрдемақы аясында 1 жастан 6 жасқа дейінгі әр балаға қосымша ақы төленеді. Биыл мұндай төлем 4500 балаға аударылған. Оларға азық-түлік сатып алу үшін де көмек қарастырылған. Бүгінгі экономикалық жаңалықтар легі осы, Ләйлә. Тың мәліметтерің үшін рахмет, Айя, біз жалғастырамыз. Еуразиялық экономикалық одағы аясында мемлекеттік сатып алуларға қатысу жеңілдей түсті. Енді Ресей, Армения, Қырғызстан мен Беларусь кәсіпкерлері елімі жариялайтын конкурстарға қатысып, тендерлерді ұта алады. Бұл отандық бизнестің дамуына қалай әсер етуі мүмкін, сарапшылар не дейді? Тілшіміз тарқатады. Тендер – бұл мемлекеттік ұйымдар мен ірі компаниялар өздеріне қажетті тауарлар мен қызметтерді сатып алу үшін жүргізілетін конкурс. Осы уақытта оған негізінен қазақстандық кәсіпкерлер қатысып келді. Енді бұдан былай Ресей, Армения, Қырғызстан, Беларусь секілді елдердің бизнесмендері де мемлекеттік сатып алуларға оп-оңай қатысып пайда таба алады. Бұрын ол үшін түрлі шектеулер бар еді. Әрі одақ аясында мемлекеттік сатып алуға шығарылатын тауарлар мен қызметтер аз болатын. Енді заң аясында кедергілер жойылды. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің кәсіпкерлеріне тендер ашық. Әрі теңдей мүмкіндік беріліп отыр. Бизнестің мемлекеттік сатып алуға белсенді қатысуы өнеркәсіптік кооперацияны дамытады. Әр одаққа мүше елдердің өндірушілер арасында қолайлы бәсекелестік үшін жағдай жасайды. Сондықтан комиссия бұл нарықты бизнес үшін барынша қолжетімді етуге, Еуразиялық экономикалық одақтың барлық елінің өндірушілері мен жеткізушілері үшін мемлекеттік сатып алуға тең қолжетімділіктің сақталуын қамтамасыз етуге тырысады. Қазір мемлекеттік сатып алу сайтында Таукен құрылыс саласынан бастап, жиһаздар мен қарапайым канцеляриялық тауарларды жеткізіп беру үшін миллиондардың, миллиардтардың тендері жарияланып жатады. Енді оны біздің кәсіпкерлер өзгемен бөліссе, ел экономикасына қалай әсер етпек? Сарапшылар мұндай бастамаға қарсы. Экономист Рашид Жақсылықтың айтуынша, бұл өндірісі жоғары Ресейге тиімді болуы мүмкін, бірақ біздің бизнесмендерге берері жоқ. Сондықтан санкцияның астында қалған елдің кәсіпкерлері еліміздің тендеріне қатысқысы келсе, өндірісін Қазақстанға көшіру керек деген пікірде. Қазақстан жағынан қатты қадалайтын үш түрлі дүние бар. Бірінші ол міндетті түрде кәсіпорын Қазақстанда тіркелу керек. Екіншіден міндетті түрде ол кәсіпорынның құрылтайшысы ретінде 50% кемінде Қазақстан азаматы болу керек. Үшіншіден ол жерде 100% Қазақстан азаматтары жұмыс істеу керек. Мен егер осындайға көнетін болса, неге кемеске? Ал мемлекеттік сатып алу саласында жүрген кәсіпкер Азамат Серігұлы жаңа бастамаға қарсы емес. Оның айтуынша, тендердің одаққа ортақ болуы шағын кәсіпкерлерге зиянын тигізбейді. Тек миллиардтармен жұмыс істейтін ірі компанияларға бәсекелестік тудыратыны рас, бірақ бәсекелестік бар жерде өсу бар. Күні енді қорқа берсең, қорқау көрінеді дейді қазақта, сол үшін қорықпай оған ауыр дайын болу керекпіз. Өйткені бізде қазір границаны ашық деп көбісі қорқып жатады. Жоқ, біз негізгі конкуренцияға тұрақталатындай болсақ, оларды жиналамыз. Десе де мұның оңай болмайтыны анық. Қалай болғанда да мемлекеттік сатып алу саласындағы өзгерістің экономикалық әсерін уақыт көрсетеді. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Хабарымыз жалғасады, алда көретіндеріміз. Ақтөбеде ондаған үйге қауіп төніп тұр. Қарғалы өзені жағалауынан асып бірнеше қора жайды шайып кетті. Бір көктемде мынау кетеді ғой. Болды ол анық. Астана 5 жылда жасыл қалаға айналады. Биыл бас қалада 1 миллионға жуық ағаш отырғызылып, жаңа аллея мен саябақтар салынады. Алматыда ауа райы күрт бұзылып, қатты дауыл тұрды. Салдарынан бірнеше ағаш құлап, көліктерді басып қалған. Шаһардың бірнеше ауданында жарық сөнді. Төтенше жағдай қызметінің мәліметінше, 112 нөміріне бірнеше тұрғын хабарласып, тал теректің сынып құлағаны туралы айтқан. Тиісінше оқиға орнына құтқару қызметінің мамандары жіберілген. Ресми мәліметтерге сүйенсек, зардап шеккендер жоқ. Жалпы жыл басынан бері шаһар көшелерінде 30-ға жуық ағаш құлаған. 10 шақты көлік пен 2 дәмхана зақымданды. Құзырлы органның дерегінше, қазір қалада 4 миллионға жуық тал терек өсіп тұр, оның 80 мыңдайы апатты жағдайда, яғни кез келген сәтте тамырымен қопарылуы мүмкін.
Жамбыл облысында ауыз су сапасын жақсартуға бөлінген қаржыны жымқырғандар сотталды. Олар мемлекеттің 6,5 миллион теңгесін қолды қылды деп айтылған. Бас прокуратураның дерегінше Қордай ауданы Сарбастау ауылында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі мен Қордай су мекемесінің басшылары және кәсіпкер бірлесіп 12 миллионнан астам қаржыға су мұнарасын салу тиіс болған. Алайда нысан талапқа сай келмейді. Қордай аудандық сотының үкімімен бөлім басшысы 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Кәсіпкер 3 жыл 6 айын темір торда өткізеді. Үкім заңды күшіне енген жоқ. Елорданың тәртіп сақшылары синтетикалық есірткі өндірумен және сатумен айналысқан қылмыстық топты ұстады. Зертхананы шетел азаматы басқарған. 52 жастағы күдікті есірткі жасау үшін Қарағанды облысы Бұқаржырау ауданында жеке үй сатып алған. Қылмыстық әрекеті үшін Қазақстанның 7 азаматын жалдаған. Полицейлер есірткі тасымалдаушыны Астана Қарағанды тас жолында ұстады. Топ жетекшісі есірткі дайындау кезінде қолға түсті. Зертхананы тінту барысында өндірілген 20 келіден астам синтетикалық есірткі тәркіледі. Сондай-ақ химиялық ерітінді, екі реактор, химиялық қорғаныс костюмдері мен басқа да жабдықтар табылды. Тәркіленген 100 мың дозаны құрайтын 22 килограмм синтетикалық есірткі, оны қолданатын тұлғаларға жетпей жойылатын болады. Ұсталған тұлғаларға қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Жетісу облысындағы цемент зауытының жүргізушілері екінші күн қатарынан жұмысын тоқтатты. Олардың бұндай әрекетке баруына жол көлік апатының жиілеп кетуі себеп. Айтуларынша көліктер техникалық тексеруден өтпей тоқтаусыз жұмыс істейді. Рұқсат етілген 18 тоннаның орнына 35-40 тонна шикізат тиеледі. Күні кеше тағы бір көлік апатқа ұшырап, жүргізушінің аяғы сынып, жамбасы шыққан. Ауыр жүк тиеген көліктің тежегіші істен шығып, қатты екпінмен тауға соғылған. Жұмысшылардың пайымдауынша зауыттағы көліктерге техника тексеру мүлдем жүргізілмейді, жалақы төмен. Мұраған қандай көмектер көрсетіледі, қандай көмектер болады, анау-мұнау деп айтқан кезде, бізге осы басшыларымыздың, ана Қытай өкілінің басшыларының айтқан әңгімесі, ешқандай ештеңке ақша төленбейді деді. Біз жанымыз ашып, ана бауырымыз сонда халде жатқанын көріп, сондықтан машиналардың бәрін жұмысты тоқтаттық. Ортақ мәмілеге келе алмаған екі тараптың мәселесіне жергілікті билік өкілдері мен прокуратура араласты. Нәтижесінде жұмыс берушілер жүргізушілермен қайтадан келісім шартқа отыратын болды. Сондай-ақ цемент зауытының басшылары бұдан былай көлікке шамадан тыс жүк тиеуді тоқтатып, Қазақстан заңнамаларында белгіленген мөлшер мен шикізат тасымалдайтын болды. Біз бұдан былай техниканы қатаң бақылауға аламыз. Жөндеу цехі мен көлікті жөндейтін жұмысшылардың жұмысын қадағалайтын боламыз. Жүргізушілердің ұсыныстарын назарға аламыз. Және өзімізде жаңа талаптар қоятын боламыз. Зардап шеккен азаматқа көмек көрсетіп, жағдайын жеке өзім бақылап отырамын. Жар құласа үй кетеді. Ақтөбеде ондаған отбасы жандарын шүберекке түйіп отыр. Өйткені Қарғалы өзенінің жағалауы жыл сайын баспаналарына жақындап келеді. Қазірдің өзінде бірнеше қора жайды су шайып кеткен. Тұрғындар енді жергілікті биліктен көмек күтіп отыр. Ағыны қатты өзен қазірдің өзінде 30 үйге қауіп төндіріп тұр. Соңғы 4-5 жылда жағалау 10 метрге жақындаған. Бірнеше қора құлаған, ал мына сарайдың тек іргетасы ғана қалыпты. Бір көктемде мынау кетеді ғой. Болды ол анық. Жылда көріп тұрсыз ғой, қаншадан алып тұр су, қаншадан кетіп тұр, қанша көтеріліп тұр. Альберт Айымбетов бұл жердің байырғы тұрғыны. Ол соңғы жылдары жағалауды бекітемін деп шаршағанын айтады. Жерінің бір бөлігі қазірдің өзінде жыраға айналған. Бір қорасын су шайып кеткен. Мына жерге қораға дейін, аулаға дейін бәрін келді. Ауланы екі рет, үш рет кейін қарап шегеріп салдық. Енді жердің бәрін алып барады. Енді бұл міне сарайдың астына дейін бәрін алып кетті. Тұрғындардың айтуынша 2017 жылы жергілікті билік өзен аңғарларын кеңейтеміз деген желеумен жағалаудағы талдарды отап тастаған. Мәселе содан кейін басталған. Олар тез арада қандай да бір шешім қабылданбаса, осы маңайдағы 100-ге жуық үй түгелдей суға кетеді дейді. Қорқамыз, неге қорқ басқа? Су тілсіз жау деген ол су кетіп атса, ол бәріміз кетіп қалайық деп тұрмыз ғой енді. Мына 30 шақты үй кетеді деп айта алмаймыз ғой. Кетсе премстанцияның бәрі кетеді ол суға. Тұрғындар мәселені айтып, жергілікті әкімдікке бірнеше мәрте барғандарын айтады. Дегенмен жауаптылар жағалаудың жуырда бекітілетінін айтты. Бұл мәселені біз қазіргі таңда қалалық ЖКХ-ға және қалалық экономика бөліміне хат жолдай отырып, қосымша қаражат сұрап, осы жұмысты біз күзге дейін аяқтау керекпіз. Себебі көктемде қайтадан сол суының мәселесі көтерілгеннен кейін бұл мәселе қайтадан қайталанады.
Жауаптылардың айтуынша, өзен аңғарын мықтап бекіту үшін құр топырақ жеткіліксіз, таспенде көмеу керек. Сондықтан бұл жұмыстарға қыруар қаржы қажет. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Өзгеде ақпараттар, бұл Астана мен шахар маңындағы жасыл белдеуге 1 миллион түп ағаш егіледі. Президент таяуда өткен жиында елорданы жасыл желегі жайқалған қалаға айналдыру жөнінде тапсырма берген. Енді абаттандыру бойынша құрылыс компанияларына да талап күшеймек. Астананы жасыл қалаға айналдыруға қанша уақыт кетеді? Ол үшін не істеу қажет? Тілші материалында. Астананың алғашқы бас жоспарын жасаған жапондық архитектор Куракава елорда табиғатпен үйлесім тапқан, саябақтары көп шаһар болуы тиіс деп жобалаған. Ширек ғасырда бұл жоспар орындалды ма? Жерлерде ешқандай міне бір тал көрінбейді. Мына кезінде отырды міне 12 жылдар міне. Бір ақ тал тұр міне бұрышта. Жақын жерлерде өзіңіз білесіз саябақтар жоқ. Мына жасыл квартал деп атайды, алдында бар, бірақ ол жерде ағаштар жоқ. Оның орталықтарда су шашып отқанын көріп жүрміз, көгалдандырып отқан. А бірақ осындай мына сырт жақтарға баяу, өте баяу. Мына талдардың көбісі құрап қалған. Тұрғындардың бұл айтқаны қаншалықты рас, осыған көз жеткізу үшін қаланың бірнеше жаңа ауданына арнайы бардық. Мың жылдық аллеясы қаланың ең көрікті әрі ең жасыл аймақтарының бірі болуы тиіс еді. Алайда қазіргі таңда бұл жақта көрініс бұдан алшақтау көрінеді. Мәңгілік ел даңғылының бойы бұл көше қаланың негізгі көлік артериясының бірі болып есептеледі. Мәртебелі қонақтар да ең әуелі осы жермен өтеді. Ал бұл маңдағы талдардың қазіргі жағдайы осындай. Ал бұл кіші Талдыкөлдің бір бөлігі бірер жыл бұрын ғана айдынына су толып сан түрлі құстың мекеніне айналған еді. Жоспар бойынша бұл жерде үлкен парк болуы тиіс. Алайда қазір мұнда келсеңіз құстардың үнін емес қызу құрылыстың дауысын естисіз. Әкімдік өкілдерінің айтуынша қаладағы ағаштардың басым бөлігі түрлі ауруға шалдыққан. Сол себепті шайқалып тұрған жоқ. Қазір оларда химиялық дәрілеу бойынша жұмыс күшейтілген. Жаңа аллея мен бақтарды көбейту жоспарланып отыр. Кейбір жерлерде өте көп тұрғын үйлер болатын болса, оларда жаңа қайта қарластырылып, мысалы бір тұрғын үйдің орнына керісінше бір паркты зона ретінде, аллея, сквер ретінде қарастырудамыз. Қазір қаладағы талдарақтың көпшілігі арнайы көліктермен суарылады. Олардың өзі тапшы. Келер жылы жаңа 100 техника сатып алынбақ. Ал құрылыс компанияларына абаттандыру бойынша жаңа талаптар қойылады. 100-ден астам тұрғын үйлерде жалпы дендропланын жаңадан қарастырдық. Сол дендропланға жаңа ұсыныстар бердік. Тағы бір мәселе салада білікті маман тапшы. Бұл да жұмысқа қол байлау. Көшеттермен қамтамасыз ететін арнайы тәлімбақта тозып тұр. Әкімдік өкілдерінің сөзінше шаһарды жаңға жайлы жасыл қалаға айналдыруға кемінде 5 жылдай уақыт кетеді. Шерхан Жамбулұлы, Бахтиёр Омар, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Алматыда ұрлық пен пәтер тонау тыйылмай тұр. Десе де жыл басынан бері жалпы қылмыс саны 34%-ға азайған. Полицияның ресми мәліметі осылай. Шаһардағы қауіпсіздікке ерекше мән беріп, бақылауды күшейту керектігіне президент арнайы тоқталған еді. Ол үшін бейнебақылау камераларын көптеп орнату тапсырылды. Ірі мегаполис болғандықтан әрі жан-жақтан адамның көптеп келуіне байланысты қылмыстың басым бөлігі Алматыда жасалады. Дегенмен полиция департаментінің мәліметінше жыл басынан бері мұндай деректер біршама азайған. Мәселен, аса ауыр қылмыс 2,5 есеге, ауыр қылмыс 40%-ға, кісі өлтіру мен бұзақылық 7,5 есеге, интернет алаяқтық 13,6%-ға, ішімдік ішіп мас күйінде жасалған қылмыс 21%-ға азайған. Дегенмен оңай жолмен олжалы болғысы келетіндер де аз емес. Көкейкесті мәселелердің бірі болып отырған ұрлық деректері қоғамдық орындарда және қоғамдық көліктердің ішінде пәтер ұрлықтары, осындай деректер жиі кездесіп жатады. Басқа елдерден келген автокөліктердің қатысуымен өте көп жол жүру ережелері орын алып жататын. Орандар Жақан Аханова, Қалқаман 2, Алтабас, ДТП түсіпті. Кімнің учасы? Қалада бейнебақылау жүйесін дамыту мәселесіне президент те назар аударған. Мемлекет басшысы 2026 жылға дейін құрылғыларды көптеп орнатуды тапсырды. Қазір шаһарда 128 мың бейнебақылау камерасы бар. Олар қалалық полиция департаментінің жедел басқару орталығына интеграцияланған. Бейнебақылау камераларының ықпалы біздерге өте жоғары, өйткені даулы жағдайларда осының шешімдерін шығару үшін біз осы камералардың қолданып, солар арқылы шешімін шығарамыз. Қандай да бір заң бұзушылықтар, жағдайлар, кездескен жағдайлар болса, біз орнына экипаж жібереміз, тексеруге,
әрқашан бәрі бізде бақылауда. Бүгінде Алматыны қауіпсіз тұрғындар үшін өмір сүруге қолайлы қалаға айналдыру міндеті тұр. Соның аясында ең көп құқық бұзушылық болатын аудандарда, жұрт көп жиналатын жерлерде дабыл батырмасын орнату көзделген. Мен ойымша Алматы қауіпті қала. Қылмыстар көп болады. Қалтырдан сотка дырлап кеткен. Алматыда енді міне өте қауіпті қала деп айта алмаймын. Енді қауіпті райондар бар мына. Ұрлық, қарлық, ұрлайтын үй тонайды. Суицид, тағы да басқа жаңа өлтіру деген сияқтылар көбейіп кеткен сияқты. Қауіпсіздікті ұлғайту керек. Қалада күн сайын 2500-нан астам полиция қызметкері қоғамдық тәртіпті қадағалап, тұрғындар тыныштығын күзетеді. Шаһар бойынша 1844 патрульдік бағыт әзірленді. Оның 468-і автомобиль, 1294-і жаяу, сондай-ақ 44 стационарлық полиция бекеті бар. Десе де қауіпсіздікті қамтитын заманауи технологияны тиімді қолданудың маңызы зор. Президент тапсырмасына сәйкес бұл жүйе 2026 жылға қарай Алматыда толық жұмыс істеуі керек. Жазира Оразқызы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Жахан жаңалықтары, Қытайдың халық көп шоғырланған Чунцин аймағында алапат тасқын болды. Көшелер суға толған. Дамылсыз нөсер жауын тұрғындарды әбігерге салды. Жолдарды су басып, көлік қатынасы қиындаған. Халық баратын жеріне жете алмай дағдырып отыр. Ел билігі жұмысшыларды су басқан жолдар мен дренаждық құбырларды тазартуға жұмылдырды. Ал Үндістанда алапат лай көшкінінен 16 адам қаза тапты, тағы 100-ге тарта тұрғын хабар ошарсыз кеткен. Оқиға Мумбай қаласынан 70 шақырым қашықтықтағы таулы аймақта болды. Апат аумағында іздеу құтқару жұмыстары қайта басталды. Бұған дейін лай тағы да көшуі мүмкін деген қауіппен құтқару операциясы тоқтатылған еді. Дегенмен өңірде әлі де қалың тұман сейілген жоқ. Оның үстіне нөсер жауын жауып тұр. Әлемді жайлаған аптап ыстық тамызда да жалғасуы мүмкін. Дүниежүзілік метеорология ұйымы осылай деп мәлімдеді. Солтүстік Америка, Азия, Солтүстік Африка мен жерорта теңіз аймағында ауа температурасы плюс 40 градустан жоғары болмақ. Рекордтық ыстық әлемнің миллиондаған тұрғынын әбігерге салды. Климаттың өзгеруіне байланысты аптап ыстық жиі-жиі қайталануы мүмкін, дейді мамандар. Кейбір елдер, соның ішінде Еуропалық одақтың 27 мемлекеті, бұған қарсы шара қабылдауға мүдделі. Жыл соңына қарай Біріккен Ұлттар ұйымы климат жөнінде келіссөздер өткізеді. Сол жиында қоршаған ортаға зиянды отын түрлерінен бас тарту мәселесі қаралмақ. Ел жаңалықтарына оралайық. Түркістан облысында 10 мектепте жөндеу жұмыстары жаңа оқу жылы басталғанға дейін аяқталмайтын түрі бар. Өткені құрылыс жұмыстары кестеден кеш басталған. Бұл білім ошақтары Жетісай, Мақтарал, Қазығұрт, Келес, Ордабасы аудандарында. Сондай-ақ білім ұяларының жаңа оқу жылына дайындығын тексеру кезінде өңірдегі мектептердің 80%-нан кемшілігі анықталған. Көбінде интернет нашар және санитарлық жағдайлары талапқа сай келмеген. Білім беру ұйымдарында мына ғаламтордың жылдамдығы, ішкі және сыртқы әжетханалардың жұмыс істеуі, мектептердегі қауіпсіздік, оның үшін мына дабыл сигналдарының болуы, оның ішкі істер органдарына жалғануы, одан кейін асханалардың дайындығын саралау мақсатында мониторинг жүргізіп жатырмыз. Алматыда жатақханаға зәру студенттердің саны 33 мыңға жуықтайды. Мәселені шешу үшін ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек, мегаполистегі университет ректорлары және инвесторлармен кездесті. Жиында шаһардағы ескірген бизнес орталықтары, хостелдар, қонақ үйлерді бұзып, орнына жатақхана салынатын айтылды. Ол үшін жеке кәсіпкерлермен келісім жасалмақ. Алматыда колледждерден бөлек 35 жоғарғы оқу орны бар. Оларда білім алып жатқан 250 мың студенттің 70% басқа өңірден келгендер. Сондықтан бұл түйткілді шешуде жеке инвесторларға үміт артылмақ. Бірақ бұл бағытта әзірленген жобадан шикіліктер табылып отыр. Мысалы, былтыр жекеменшік жатақхана салып, студенттерді қабылдаған кәсіпкерлер әлі күнге мемлекеттен бөлінетін субсидияны ала алмай жүр. Қазір ақша төлеу мәселесі өте ұзақ болып отыр, Алтай. Қазір әкеватыр бәрін. Әлі төлемейді, Алтай болды, ақша алған жоқ па сәл. Бізде қазір тағы жаңа объекті бар, 400 орынға саламыз деп өткізгенбіз. Кішкене осындай ақша мәселесімен тұрғындар болғаннан кейін тоқтап тұр. Биыл 38 мың грант иегері Алматыдағы жоғарғы оқу орындарын таңдап отыр. Ақылы түрде оқығысы келетін мыңдаған талапкер тағы бар. Сондықтан инвесторлардың талабын орындап, туындаған мәселелерді оңтайлы шешеміз. Бұл жатақханалардың орнын тапшылығын жоюға сеп болады, деді ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек. Ол жақта тұрып атқан
балаларға әр балабасына біз субсидия төлейміз жылдың ішінде. Бірақ дәлелдеуіміз керек, бала шын мәнде тұрып жатыр ма, тұрмай жатыр ма, сондықтан шын мәнде де проблема болды. Неге десеңіз, ол барып справка алу керек, инвестор осы бала тұрып жатыр ма, тұрмай жатыр ма, сосын оларды бізге жібереді, біз тексереміз, қаржы департамент тексереді, ақшасы аударылады. Осы қыркүйек айынан автоматтандырылған қаржыландыру жүйесі енгізіледі, бұл мәселе түбегейлі шешіледі. Екібастұзда көп балалы 72 отбасы қоныс тойын тойлады. 9 қабатты 72 пәтерлік тұрғын үй көп балалы тұрмысы төмен отбасыларға және балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арналып салынған. Соңғы 3 жылда шаһарда осындай 14 үй пайдалануға берілді. Әлия Темірқызы 4 баланың анасы, баспана кезегінде 10 жыл тұрған. Оған 3 бөлмелі пәтердің кілті табысталды. Өте қуаныштымын. Алғысым шексіз негізі. Осы жаңағы Қазақстан бойынша осы тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламасы іске асуда. Әлемдік алпауыт компаниялар өнімдерінің интерфейсін қазақ тіліне аудару жұмыстары басталды. Қазір осы бағыттағы Netflix, Apple, Google басшыларымен келіссөз жүріп жатыр. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі айтты. Халықаралық қазақ тілі қоғамының құрылтайына қатысқан ведомство басшысы мұндай бастамалар ана тіліміздің халықаралық деңгейде өрісін кеңейтуге орасан зор мүмкіндік беретінін жеткізді. Сонымен бірге әлемдік жүйелерде қазақ тілінің пайда болуы халық үшін басқа заманауи технологиялардың да қазақша қолжетімді болуына септігін тигізбек. Министр мемлекеттік тіл мәртебесін көтеруге масс-медиа туралы заң жобасы да өз пайдасын тигізеді деді. Жаңа заң бойынша еліміздегі бүкіл ақпарат жалпы еліміздің бүкіл масс-медиасының тілі 70% қазақ тілінде болу міндеттеледі. Сонымен қатар жалпы біз бұны мына қазақ тілі туралы доктрина әзірленіп жатыр. Сол доктринаға да енгіздік. Ахаңның сөзі бар ғой. Ел болам десең, эфиріңді түзе деген. Шын мәнінде тілдің тұғырға қонуы үшін шын мәнінде осы эфир біздің масс-медианың тілі өте маңызды. Қазақ тілін тиісті деңгейде дамытып, қолданыс аясын кеңейту үшін істелетін жұмыс көп. Оның ішінде білім беру жүйесіндегі олқылықтарды түзетіп, сапалы контенттерді көбейту жайы да бар. Министр оған жан-жақты қолдау көрсетілетінін айтты. Халықаралық қазақ тілі қоғамына жаңа сайланған президент Рауан Кенжеханұлының айтуынша, мемлекеттік тілдің ұлтаралық қатынас тілін сақтай отырып, дәрежесіне көтеру міндеті басты назарда болады. Негізінен бізге сол сөз көмек емес, қазіргі тілмен айтқанда іс көмекке жарайтын азаматтарды тартуға тырыстық. Негізгі бағыт ретінде қолға алатынымыз бұл ғылыми әдістемелік жұмыс деп отырмыз. Тілді үйренемін, тілді меңгеремін деген азаматтарға жалпы көпшілікке қажетті материалдарды сапалы түрде шығарып, және олардың кең жаңа қолжетімді болуын қамтамасыз ету. Бүгінгі айтарымыз осы, алда ауа райы болжамы. Амандықпен жүздесейік. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубекқызы назарларыңызға 22 шілде сенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн ала бұлтты, сынаптық аязды Петропавл мен Қостанайда күндіз 26 градус, жылы түнде 12-14 градус. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда түнде 16, күндіз Көкшетауда 28, Павлодарда күндіз 27 градусқа дейін көтеріледі. Орталыққа тоқталсақ, Қарағандыда күн ала бұлтты, Жезқазғанда күн күлімдейді, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 29, түнде 19 градус жылы. Жезқазғанда күндіз 33 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Семей мен Өскеменде де найзағай ойнап жаңбыр жауады, ауа температурасы күндіз 29-28 градусқа дейін көтеріледі, түнде 17-16 градус жылы. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Оралда найзағай ойнап жаңбыр жауы ықтимал, сынаптық күндіз 26 градус, түнде 16 градус жылы. Термометр бағаны Атырауда күндіз 34 градус ыстық, түнде 21. Ақтөбеде күндіз 31 градусқа дейін көтеріледі, түнде 15 градус жылы. Ақтауда күн күлімдейді, сынаптық күндіз 34, түнде 23 градус жылы. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Қызылорда мен Таразда күн ашық, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күндіз 36-37 градус ыстық, түнде 21-22 градус жылы. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз 38-37 градусқа дейін көтеріледі, түнде 24-22 градус жылы. Таразда күндіз 39 градус ыстық, түнде
түнде 21 градус жылы. Мегаполистерге келсек, Шымкент пен Алматыда күн ала бұлтты, сынапанасы Шымкентте күндіз 38 градус ыстық, түнде 24. Алматыда күндіз 33, түнде 21 градус жылы. Елордамызда күн күлімдейді, күндіз 28 градусқа дейін көтерілет, түнде 16 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, ауарай құбылса да, көңіл күйіңіз бұзылмасын.